Бүгін біз 1986 жылы шыққан «Чужие» деген кинон айтамыз. Режиссері осы жолы Джеймс Камерон. Достар, фильмді аяғына дейін көрейік. Ендеше кеттік. Кино басында 1979 жылы шыққан нұсқасымен басталады. Алан Рипли өзінің ұйықтайтын ұшағында жатады. Кішкентай ғарыш кемесі аспанда қалқып жүр екен. Бір кезде осы жерге осы кемелерге спонсор болған компания келеді. Олар кемені кесіп, сосын Риплиді оятады. Біраз жылдар өтіп кетіпті. Біраздан кейін Рипли ұйқысынан оянады. Сөйтсе 57 жыл ұйықтапты. 57 лет. Что? Да, вы были в космосе 57 лет. Рипли жап-жас күй қалды, ал осы арада Риплидің қызы көз жұмған екен. Бұл жаңалықты осы корпорацияның мүшесі келіп айтады. Жас жігіт еді, есімі Картер Бёрк. Ее кремировали, и сейчас она покоится в штате Висконсин. Детей у нее нет. Содан ол осы Риплиден не болған сұрайды. Сонымен қатар, басшылыққа есеп беріңші дейді. Бірінші кеменің жазбасы бар екен. Оның ішінде адамдардың бәрі мерт болғаны барлық айтылған, алайда бөтенді ешкім байқамапты. Міне осылай Алан Рипли компанияның қызметкерлеріне бәрін түсіндіреді. Белгісіз бір тіршілік иесін көрдік деп жатыр, бірақ бұл жердегі адамдар сенбейді. Мэм, это нестандартная форма жизни. Там был брошенный космический инопланетный корабль. Он был не оттуда. Тіпті басшылық Алан Риплиді қызметтен босатады. Енді сіз пилоттықтан босатыласыз. Психологқа көріңіз дейді. Ол жақта біздің адамдар керекті зерттемелерді жасап жүр дейді. Біраздан кейін корпорацияның адамдарын көрсетеді. Олар осы Риплидің айтқаны шын ба, өтірік пе біліп көрмекші екен. Солардың ішінде бір отбасы ғарыш көлігімен кетіп бара жатып, әлгі өзге ғаламшылардың кемесін көріп қалады. Бұлар да шайкет құламайды ғой. Күйеуі мен әйелі балаларын көліктер қалдырып ішке кіреді. Біраздан кейін әйел асығып жетіп келеді де көлікке келіп рация арқылы көмек шақырады. Сөйтсе күйеуінің бетіне эмбрион жабысып алыпты. Қызы болса қатты шыңғырады. Алан Рипли өзінің бөлмесінде отыр, бір кезде оған Картер Бёрк келеді. Қайта корпорацияның басшысы Риплиді қызметтен босатса да, мына Картер қайтадан келуін өтінеді. Бізде әр жақта сіздің көмегіңіз керек болып жатыр дейді, бірақ шын не болғанын айтпайды. Рипли келіспейді, Картер оған өзінің телефон нөмірін қалдырып кетеді. Ойланып көріңіз дейді. Түнге қарай Рипли түс көріп шошып оянады. Осыдан кейін ол Картерге байланысқа шығады. Біздің мақсат құбыжықтарды өлтіру ғой деп сұрайды. Картер болса әрине деп қалады. Сонда Рипли баруға келіседі. Оларды лейтенант Горман деген кісі басқарады екен. Осылайша бірнеше адамдар болып сол планетаға қайтып барады. Олардың ішінде Бишоп деген андроид болады. Айтпақшы, естеріңізде болса, бұл актер «Чужой против хищника» киносында Бишоп болып ойнаған еді. Хадсон деген көңілді жігіт болады. Андроид Бишоп келіп, қолына пышақ алып, Хадсонды біраз қорқытады. Сосын Бишоп Риплидің қасына отырады. Бишоптың денесіне сәл жарақат пайда болып, ақ сұйықты көрінеді. Рипли ашуланады. Бұл да андроид па? Сіздер маған ескертпедіңіздер ғой дейді. Оған Бишоп, біз жаңа модельміз деп қояды. Бәрі ас ішіп болған соң, лейтенант Горман барлығын жинап, миссия туралы айта бастайды. Барлықтарыңыз дайын болыңыздар. Біз бара жатқан жерде біз көрмеген тіршілік иелері болуы мүмкін дейді. Дуэйн Хикс деген жігіт, нені іздеудеміз деп сұрайды. Сонда Рипли айтып береді. Не көрді, соның бәрін детально айтып береді. Мы обедали, но похоже, это существо отложило в его горле что-то типа эмбриона. Лейтенант бәріне дайындыққа бір сағат уақыт береді. Дайындық барысында Рипли роботталған машинаны көреді. Оны басқара алады екен. Осылайша олар дайындалып болған соң кемеге отырып әлгі ғаламшарға аттанады. Сол жерге жетіп барғасын бірнеше команда бөлініп, сол өзге ғаламшардың кемесін қарай бастайды. Рипли басқалары болса көлікте отырып камера арқылы қарап отыр. Біраздан кейін олар да әскерлер жүрген жерге келеді. Ішіне кіріп қараса зерттеме жүргізілген сияқты, әлгі бетке жабысатындар қамауда тұр екен. Екі эмбрион тірі қалыпты. Артынан тағы да маңайды қарап жүргенде бір кішкентай қыздың қашып кеткенін көреді. Бас кезіндегі әлгі отбасының қызы еді. Шошып жүр. Артынан оны қуып жетіп Рипли ұстап алады. Бала шошынған. Әскерлер одан не болғанын сұрап көрмекші, бірақ қыз ештеңе айтпайды. Сонда Рипли онымен сөйлесіп көреді. Қыз сәл болса да Риплимен сөйлеседі. Ата-анасының мерт болғанын айтады. Бишоп болса әлгі жабысқақтарды зерттеп отыр. Ал Хадсон болса компьютерден маңайда біреулердің жүргенін көріп қалады. Лейтенант бірден оларға бұйрық
лақтырады. Сержант Эйлінің бастамасымен бірнеше әскерлер сол база жаққа барады. Ал басқа жақты компьютерді Рипли лейтенант бақылап тұрады. Әлгілер қарап жүріп кенет бір әйелді байқап қалады. Әлі де тірі екен. Бірақ оның денесінен бөтен шығып ұстайды. Осыны көріп тұрған Рипли мүмкін емес деген түрмен қорқып қарап тұрады. Сосын жылай кетеді. Әлгілер оны отпен жағып жібереді. Алайда бұл жерде өсіп кеткен бөтендер қаптап жүр екен. Кенет олар мына әскерлерге шабуыл жасайды. Бер жақтағылар не болып жатқанын білмей жатыр. Лейтенант амал жасамай қарап тұр. Сонда Рипли өз қозғалады. Ол көлікке отырып алып соларға көмекке аттанады. Қаншама әскерлер мерт болады. Тірі қалғандар Рипли келген көлікке отыра қояды. Гормонда келмейді, бірақ ол жарақаттанып қалады. Енді басшы ретінде капрал Дуэн Хикс болады. Хатсын болса жылай бастайды. Мынандайды мен көрмеппін. Бізге айтпапсыңдар ғой дейді. Олар бәрі бір ауыздан келісіп бұл жерді жарып жіберейік деп шешеді. Бірақ Картер Бёрк қарсы болады. Сендер білесіңдер ме бұл корпорацияға қанша ақша кеткенін дейді. Сабыр сақтаңыздар деп қояды. Бірақ Дуэн Хикс бастық атырма. Біз осы жерді жарып жібереміз дейді. Ол өзінің ұшқышына келе ғой деп бұйрық береді. Ферро деген қыз еді. Ол бері келе жатқанда оның артынан бөтен атылады. Ұшып келе жатқан кемесі шайқалып бері келе жатады. Рипли бұны көріп қашыңдар дейді. Кемелері жарылады. Хатсын болса біз өлдік енді не істейміз деп жылай бастайды. Дуэнді ойнап жатқан актер Терминатор 1-де ойнаған еді. Оны да біле жүріңіздер. Содан олар бәрі енді не істейміз деп жоспарларын құра бастайды. Автоматты түрде ататын қару бар екен. Егер бөтендердің келгенін сезсе, оғын жаудырып ата бастайды екен. Соны сыртқа қойып орналастырып қояды. Рипли сосының кішкентай қызды ұйықтатуға жатқызады. Уайымдама ұйықта, мен сені қалдырмайын деп қояды. Кейін Рипли командасы келіп бөтендер туралы сөз қозғайды. Бұлар жұмыртқадан шығады. Демек оларды біреулер шығарып жатыр ғой дейді. Бишоп болса анасы бар дейді. Если у них есть самка производитель. Да, королева. Да, мама. Омерзительная и большая, внутри яйца. Кейін бұны естіген Рипли Картерге әңгіме айта бастайды. Бұлардың бәрін білдіңіз ғой, неге ескертпедіңіз дейді. Картер болса, бұл нәрсе айғай шусыз жасалу тиіс еді. Сіздерге сол үшін айтпадым дейді. Бір кезде бөтендердің келгені сезіледі. Әлгі қарулар оларды ата бастайды. Енді бұл жерден кетудің жолын табу керек қой. Ол үшін бұл жерден кету үшін көмекке қашықтықтан кемені басқарып әкелеміз дейді. Бірақ ол үшін сынып қалған құрылғыларды жөндеу керек. Қолмен жасалатын нәрсе еді. Ол жаққа бару үшін Бишоп келіседі. Тек қана мен ғана қашықтықтан бұл құрылғыны басқара аламын дейді. Бишоп ақырын ғана арнайы трубалар арқылы сыртқа шығуға дайындалады. Сыртта қару олар тағы да өздігінен ата бастайды. Бұл жерге бөтендер қаптап келе жатыр екен. Дуэн Хикс сосын Риплиге қару сыйлайды. Сосын онымен қолдануды үйретеді. Біраздан кейін Рипли бөлмесіне барып, кішкентай қыздың қасына жатады. Кенет бір дыбыстар естіледі. Рипли маңайын қарап жатыр еді, кенет жабысқақ секіреді. Рипли барынша қорғанып одан қашып сыртқа шықпақшы болады. Бірақ есік ашылмай қояды ғой. Бүкіл амалды қолданып ақыры Рипли дыбыс бергішті іске қосады. Көмекке Дуэн бәрі жетіп келеді. Ал жабысқақ Риплидің бетіне жабыспақшы екен. Дуэн бәрі көмекке келіп әлгі жабысқақты алып тастап оны өлтіріп тастайды. Артынан бұның бәрін әдейі Картер жасалғаны белгілі болады. Ол осылайша Риплидің ішіне эмбрионды кіргізіп сосын Риплидің денесін қатырып жерге апармақшы болыпты. Осы жаңалық үшін бәлен бай ақша аламыз дегені ғой, бәрі Картерге ашуланады. И мы стали бы перевозчиками эмбрионов. Я и Ньют. Дуэн болса оны сыртқа лақтырып жібермекші болады. Бір кезде жарықтар сөніп қалады. Бөтендер жарықты қалай сөндірді деп айғалай кетеді. Бір кезде бөтендер қаптап кіре бастайды. Әскерлер бәрін ата бастайды. Картер қашып кеткен еді, оны бір бөтен жеп қояды. Осы атыста Хатсон да мерт болады. Барлығы тоннель арқылы қаша бастайды. Жолда лейтенант пен Васкес деген әйел қалады. Олар жарақаттанған еді. Сол үшін жарылғышты қолданып бұл жерді жарып жібереді. Біраз бөтендер жарылады. Әлгілер қашып бара жатқанда кішкентай қыз аяғы тайып астығыңғы канализация жаққа түсіп кетеді. Рипли мен Дуэйн қыз іздеп тауып алады. Алайда қыздың артынан бөтен пайда болып қызды алып кетеді. Рипли болса ол тірі дей бастайды. Бұлар сосын сол қызды тауып аламыз деп шешеді. Бірақ жолда бөтен қуып бара жатқанда Дуэйн оны атамын деп оның қышқылы денесіне тиіп кетеді. Дуэйн үлкен жарақат алады. Рипли оны сырт қалып шыққанда тура Бишоп кемемен келеді. Дуэйнді ішке кіргізеді. Сосын Рипли дайындалып қызды құтқаруға өзі жалғыз аттанады. Осылайша Рипли ең бірінші әскерлер тауып алған бөтендердің ұясына барады. Ол жерде кішкентай қыз байлаулы тұр екен. Әлі тірі.
Бір кезде жұмыртқаның ішінен жабысқақ шығайын деп жатқанда, Рипли оны атып өлтіреді. Кенет жолда қаншама жұмыртқалардың тұрғанын көреді. Тіпті жаңа жұмыртқа да шығып жатыр екен. Сүйтсі әлгі ханшайым деген бөтен екен. Үлкен алып болады. Рипли болса, бұл жердегі бүкіл жұмыртқаларды жаға бастайды. Бөтен одан сайын ашуланы бастайды. Рипли мен қыз қашып кетеді. Ал бөтеннің анасы босап кетіп, Риплиді қуа бастайды. Тіпті оның артынан қуып жетеді. Бір кезде Бишопта келе қояды. Олар кемеге отырып, осы жерден ұшып кетеді. Сосын өздерінің ең бірші алып кемелеріне келеді. Бір кезде Бишоптың артынан алып бөтен пайда болады. Сүйтсе, бірге еріп келіпті. Бөтен Бишопты шашып тастайды. Рипли әдейі бөтенді өзіне қарай шақырады. Сосын алдындағы робот машинаны басқарып, бөтенмен төбелесі кетеді. Екеу кәдімгідей төбелеседі. Ең соңында Рипли кеменің астыңғы жағын ашып, оны аспанға ұшырып жібереді. Осылайша бөтенді құлатады. Рипли аман есен құтылып, кішкентай қызды құшақтайды. Осыдан кейін бәрі ұйқыға, Бишоп жөндеуге жатқызылады, солай кино аяқталады.